Армысыздар, эфирде бірінші қарағанды телеарнасын ақпараттар қызметті студияда Алмас Мұсабеков. Алдымен күнін айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Жыл басынан аймағымызда коммуналды қызметтердің құны төмендеді. Алайда қарапайым халық аталмыш өзгерісті сезіне алды ма? Облыстық әкімдікте Теміртаудағы экологиялық мәселелер айтылып, орталықтандырылған жылу жүйесінің сапасын жақсарту мақсатындағы жаңа қазандықтың құрылысы талқыланды. Елбасының тапсырмасы бойынша металлургтер шаһарында осы жылдың соңына дейін емхана, балабақша, спорт кешені сынды әлеуметтік нысандар бой көтереді. Бүгін қаламызда былғары доп шеберлері бас қосты. 7 күнге созылатын шағын футбол додасында 12 команда бақ сынауда. Елбасының тапсырмасына орай аймағымызда коммуналды қызметтердің құны 10%-ға дейін, қалада 5%-ға дейін төмендеген. Бұл мәселелер облыстық табиғи монополияларды реттеу және бәсекелестікті қорғау департаментінде өткен брифингте баяндалды. Алайда қарағандықтар тарифтердің төмендегенін әлі сезінбей келеді. Облыста қаңтардың бірінен бастап тарифті төмендеткен мекемелердің ішінде ең жоғары деңгей көрсеткен Осакаров ауданында Сарырқа 2017 компаниясы тарифті 10%-ға дейін төмендеткен. Сондай-ақ қаламызда коммуналдық қызметтердің құны өткен жылмен салыстырғанда ең жоғарғысы 5%, төменгісі 3% шамасында кемеген. Жылудың бағасы 3-4%-ға азайған. Қала бойынша айтсақ, ол Қарағанды суға 5% төмендетті, канализация 3%, электрқуатқа 5% субъектілер тарифтерді төмендетті. Жиын барысында мәлім болғандай, қоқыс тасу, жедел саты қызметі жалпы монополиялық компаниялардың бәрі де жылдағы Қарағанды коммуналдық төлемақыны азайтқан. Сонымен қатар өткен жылы Қарағанды су және Жезқазғанның электр энергия таратушы мекемесінің үстінен іс қозғалып, тұрғындардан артық төлем алды деген күдікпен сотқа жіберілген. Ол мәселелерді енді құзырлы органдар қарастырмақ. Ал тұрғындардың айтуынша азық-түлік қымбаттап жатыр. Онымен салыстырғанда коммуналдық қызметтердің құны арзандағаны аса байқалмайды дейді. Конечно, жақсы. Еще ниже болса, еще лучше будет. Аз шығар, өйткені айлық та аз ғой. Айлық ешқандай өзгеріс жоқ, мысалы. Бұдан да көп төмендету керек, яғни? Иә. Сезінген жоқсыз? Сезінген жоқпыз. Өзгерген жоқ. Өзгерген жоқ па? Өзгерген жоқ. 5-10 тиын ғана. 5-10 тиын ғана? 5-10 тиын ғана. Көп қысқарған жоқ, ешқандай. Көмегі болған жоқ. Болған жоқ. Коммунальный қарап отырмыз, 5-10 тиын ғана. Ой, тағы бір, хотя бы бір 30%-қа. Бұл азық етеді, бұл жылға төмен. Аз, конечно, аз ғой. Бағалар көтеріліп жатыр. Анда бір 2-3 теңгені азайтады, болды. Яғни ешқандай пайдасы жоқ дейсіз. Жоқ, ондай пайдасы жоқ бәрібір. Айлар вообще 30 мың, 300 мыңдан төлемейді, олардың суетін нетпейді, өшірмейді. А бізде алсақ болды, уже звонить етеді. Бұл айға 10 мың төлейтінен ай сайын, бұл айда 8 мың төлейді, 2 мыңға азайды. 2 мыңға көп көмек. Иә. Рахмет. Рахмет. Жаңабек Нар, Сергей Высоков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Сондай елбасының тапсырмасы бойынша Теміртауда осы жылдың соңына дейін емхана, балабақша, спорт кешені сынды әлеуметтік нысандар бой көтереді. Бұл жайында ArcelorMittal компаниясының бас директоры Парамжит Каллон облыс әкімі Ерлан Қошановпен кездесу барысында мәлімдеді. Сонымен қатар әкімдікте металлургтер шаһарындағы экологиялық мәселелер айтылып, орталықтандырылған жылу жүйесінің сапасын жақсарту мақсатындағы жаңа қазандықтың құрылысы талқыланды. Қарқынды дамып келе жатқан Теміртау қаласының осал тұсы жылумен қамтамасыз ету, жылдар бойы өзектілігін жоймаған мәселелерлігін ArcelorMittal компаниясының өкілдерімен кездесу барысында аймақ басшысы Ерлан Қошанов та атап өткен болатын. Қалыптасқан жағдайдың шешімі ретінде ArcelorMittal компаниясы тарапынан бірнеше жаңа жобалар ұсынылуда. Жаңа қазандықтарға тапсырыс беріліп, ескілерін модернизациялау жоспарланып отыр. 2020 жылға дейін алға қойған мақсат орындалып, 2021 жылдың наурыз айынан бастап қазандықты сынау жұмыстары басталады, дейді компанияның басшысы Парамжит Каллон. Бізге комбинаттың жұмысын модернизациялау бойынша нақты тапсырмалар берілді.
Сонымен қатар біздің мақсаттарымыздың бірі жұмыс орындарын сақтап қалу, өнім көлемін көрсете білу, қаржылай мақсаттарымызға да қол жеткізу. Сондықтан біздің тапсырмамыз нақты, алайда оның жүзеге асуы біршама уақытты талап етеді. 40-шы жылдары бой көтерген комбинаттың бүгінде жөндеуді қажет ететін тұстары жетіп артылады. Сондықтан заманауи талаптарды қамтамасыз ету үшін жасалатын жұмыс барысы бірнеше жылға созылуы мүмкін. Соның ішінде мұндай үлкен кәсіпорындардың өндіріс қалдықтарын азайту, залалсыздандыру жұмыстары көп қаржыны талап етеді. Компания Шығыс Еуропа елдерінің тәжірибесін негізге алып, 2027 жылға дейін кәсіпорынды халықаралық стандарттарға сай жасақтауды жоспарлауда. Айта кету керек, мемлекет басшысының жеке тапсырмасы бойынша комбинат табысының 40% экологиялық ортаның жақсаруына бағыттауға міндеттелген. Сізбен жаңа келіскеніміздей, енді 90 сайын бұқаралық ақпарат құралдарының алдында осы отырған құрам елбасының тапсырмасын жүзеге асыру барысын жариялап отыруымыз керек. Ашық болғанымызды құптаймын, нақты жұмыстар белгілі. Енді алға қойған жоспарлардың жүзеге асуын біз өз тарапымыздан қатаң бақылауға аламыз. Улы газдарды тазалау жүйесін бір жолға қою мақсатында компания 73 миллион доллар тұратын арнайы құрылғыға тапсырыс берген. Шара аясында қазандықтарды жаңа технологиялармен алмастырып, өндіріс өнімдерін экологиялық талаптарға сай арттыруға жағдай жасалып жатыр. Дегенмен компанияның барлық олқылықтардың орнын толтыруға қауқары жеткіліксіз көрінеді. Сондықтан мемлекет тарапынан 800 миллион текше метр газбен қамтамасыз етулерін сұрады. Вопросы возникают у нас по автоматическим датчикам контроля с доступом для всех государственных органов контролирующих и онлайн-мониторинг. На многих объектах такие датчики. Бірнеше нысандарымызда ондай құрылғылар орнатылған. Экология комитетімен бірлесіп бағдарлама құрастырған болатынбыз. Бұл құрылғыларды автоматты режимге ауыстырғанда мемлекеттік органдарға нәтижесін айтатын боламыз. Елбасының тапсырмасына сәйкес кен өндіруші компания осы жылдың соңына дейін бірнеше әлеуметтік нысандарды салады. Теміртау қаласында бой көтеретін су жаңа емхана, бала бақша мен спорт кешенінің құрылысы наурыз айында басталмақ. Аягөз Тұрсынбай, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. 22 ақпан күні Кеншілер мәдениет сарайында облыс әкімі Ерлан Қошанов халық алдында есеп береді. Бұл кездесуге кез келген тұрғын қатысып, аймақ басшысына сұрақ қоялады. Облыс әкімінің ел алдындағы дәстүрлі есеп беру жиынында өңірдегі өткен жылға атқарылған жұмыстар мен 2019 жылға жоспарланған әлеуметтік-экономикалық даму шаралары талқыланады. Сонымен қатар тұрғындарды толғандырған өзекті мәселелер бойынша да жауап беріледі. Бүгінде қаламыздағы теміржол вокзалы және Шығыс Арай Горняк базарларында тұрғындардың талап-тілек арыздарын қабылдайтын арнайы жәшіктер орнатылды. Ал Нүркен Әбдіров атындағы спорт кешенінде өңірдегі мемлекеттік және коммуналдық мекемелердің басшылары ашық есік күні өткізіп, тұрғындарды қабылдап жатыр. Мұнда да жауапты орган өкілдері халықтың өтініштерін қабылдайды. Бұдан бөлек 42 11 90 жедел желі нөміріне де хабарласуға болады. Сұрақ қоюшы өңірдің белсенді тұрғындары өздерінің мекен жайын, аты жөнін көрсетуі тиіс. Аймақ басшысының ел алдындағы кезекті есеп беру жиыны облыс әкімдігінің сайтында онлайн режимінде көрсетіледі. Кездесу ақпанның 22-сінде сағат 15:00-де басталады. Облыс әкімінің есеп беру кездесуі қарсаңында барлық басқарма басшылары мен мемлекеттік мекемелердің жетекшілері тұрғындарды қабылдап жатыр. Ашық есік аясында қарағандылықтар денсаулық сақтау, білім беру, тұрғын үй мен жұмыспен қамту мәселелері бойынша жауапты мамандарға жүгініп, кезексіз қабылдауға қатысу мүмкіндігіне ие болды. Қала тұрғыны Қанат Рақышевтің сөзінше, осынау ашық есік форматындағы қабылдаулардың халыққа берері көп. Себебі бірнеше мемлекеттік мекемелердің өкілдері бір жерге жиналып, көпшіліктің сауалдарына тиісті сала басшылары тиімді жауап береді. Зейнеткер қабылдаудың болатынын бұқаралық ақпарат құралдарынан естіп келгендігін айтады. Менің сұрақ келгенім, бір-екі адам бар еді, жұмысқа тұрамыз деген дәрігерлер. Сол кісілердің жағдайын айтайын деп келгенмін. Пенсиядағы адамдар, бұрын дәрігер боп ауылда істеген адамдар қалада кішкене қиындау екен. Мен қатарлы адамдар жұмысқа тұрғысы келеді. Кезінде де бос орындарды қараймыз деді.
Көпшілікті қабылдау барысында шешім тапқан мәселелер көп болды. Алғашқы күннің өзінде 20-ға жуық адам келіп, оның 5-і өздерінің сұрақтарына жауап алған. Ұйымдастырушылардың айтуы бойынша осындай қабылдаулар халыққа түрлі мәселелер жайлы толық ақпарат алуға мүмкіндік береді. Енді 2 күнде 20 шақты халық келіп өтініш берілген. Оның ішінде көбісі енді тұрғын үй коммуналдық шаруашылыққа байланысты, денсаулық мәселесі және әлеуметтік мәселесіне қатысты мәселелер көтеріліп отыр. Қарағандылықтарға 21 ақпанға дейін Нұркен Әбдіров атындағы спорт кешенінде өтіп жатқан ашық есік шарасына қатысып мамандарға сауал қоюға болады. Көпшілікті қабылдау 22 ақпан күні де кеншілердің мәдениет сарайында жалғасын табады. Гүлназ Амангелдіқызы, Айдын Жақан, Дастан Шанин, 1 Қарағанды телеарнасы. Қарағанды облысында жастар жылы қарсаңында 50 мыңнан астам азамат тұрақты еңбек орнымен қамтамасыз етіледі. Мұндай ақпаратты жұмыспен қамту және әлеуметтік бағдарламалар басқармасының басшысы облыс әкімі Ерлан Қошановтың қатысуымен болған отырыста айтты. Сонымен қатар ағымдағы жылы жаңа жобаларға қолдау көрсетіліп, халықтың тұрмыс сапасын арттыруға бағытталған біршама шаралар қолға алынбақ. Билік өкілдерінің басты назарындағы мәселелердің бірі жұмыссыздықпен күрес. Қазіргі таңда аталмыш бағытта жасалып жатқан шаралар саны біршама. Мәселен, Қарағанды өңірі бойынша өткен жылы 61830 адам жұмыспен қамтылған. Соның ішінде 1332 жастар өкілі тұрақты жұмыс орындарына орналасты. Нәтижесінде жұмыссыздық деңгейі 0,2%-ға төмендеп, 222 мүмкіндігі шектеулі азаматтардың еңбек етулеріне жағдай жасалып отыр. Бүгінгі таңда әлеуметтік көмекпен 54426 адам қамтамасыз етілген. Кәсіби техникалық оқытуға жұмыс орындарының қажеттілігін ескере отырып, 700 адам жіберіліп, 3327 адам қысқа мерзімді оқуға жолданды. Бастау бизнес жобасы бойынша 1000 адамға микронесиелер беріліп, 90 қайтарымсыз гранттар тағайындалды. Жиын барысында облыс әкімі аймақ басшылары мен орынбасарларына халықтың тұрмыс жағдайына тікелей әсер ететін жұмыссыздық факторын бақылауға алуды тапсырды. Сонымен қатар жастардың колледж және университет түлектерінің тұрақты еңбек түрімен қамтамасыз етілу деңгейіне сараптама жұмыстарын жүргізуді жүктеді. Мұндай шаралар қалыптасқан жағдайға дұрыс баға беріп, оңтайлы шешімді дер кезінде табуға мүмкіндік жасайтындығын айтты. Жұмысқа қамту бойынша жергілікті бюджеттерден азайту байқалып отыр, жаңа сіз айтып отырсыз ғой, жастар жылы деп. Бірақ сол жастар тәжірибесіне өте қатты төмендеп кеткен. Әлеуметтік жаңа жұмыс орнын беру мәселесіне тағы да төмендеп кеткен. Оранда тұрмы қажет жоқ. Үлкен бір форумдар басқан керек кезде өткізу керек. Бірақ негізгі мәселе жастардың проблемаларын, мәселелерін шешуге бағытталу керек. Біз бастадық қой сол жұмысты. Қазір соның нәтижесін беріп жатырмыз. Бұдан бөлек аймақ басшысы әлеуметтік мәселелерге ден қоюға тапсырма берді. Әр әкімге аулалар мен үйлерді аралап, мұқтаж жандар мен көп балалы аналармен кездесуді жүктеді. Аягөз Тұрсынбай, Аман Қожанов, Дастан Шанин, 1 Қарағанды телеарнасы. Бүгін қаламызда былғары доп шеберлері бас қосты. 7 күнге созылатын шағын футбол додасында 12 команда бақ сынауда. Рухани жаңғыру бағдарламасы аясында ұйымдастырылған облыстық сайыстың жеңімпаздары республикалық жарысқа жолдама алады. Облыстық турнирге аймағымыздан жиналған 12 команда қатысуда. Әлихан Бөкейханов атындағы нөмір 76 мектептің оқушылары бұл турнирге жылда атсалысатын көрінеді. Тіпті өткен жылы бұл ұжым аталмыш жарыстың чемпионы атанған. Топ мүшелері биылғы жылы да бәсекеден үздік танылып республикалық додаға жолдама аламыз деген сеніммен келгендерін айтады. Команда капитаны Оңғалов Бекмұраттың айтуынша бұл ұжымдағы барлық ойыншының дайындығы жақсы. Сондай ақ Бекмұрат өз командасына үлкен сенім артатындығын жеткізді. Біз бұл турнирға алдыңғы жылы 2018 жылы қатысып, былғары доп иегерлеріміз Қарағанды қаласынан облыс чемпионатынан бірінші орын алып, республикалық Астана қаласынан барып өнер көрсеткен болатынбыз. Біз мектебімізде күнде жаттығулар өткізіп тұрамыз, соның арқасында мен өз командама сенімдімін. Бұл жарыста 12 команда 4 топқа бөлініп бақ сынайды. Әр топтан жеңіске жеткендер жартылай финалға жолдама алады. Естеріңізге сала кетейік, футболдан мектеп лигасы биыл 10-шы мәрте ұйымдастырылды. Ал рухани жаңғыру бағдарламасы аясында 2-ші рет өткізіліп отыр. В этих соревнованиях участвуют 12 команд. Они представляют.
Жарысқа облысымыз бойынша мықты командалар жиналды. Әр команда жеңіске лайық деп ойлаймын. Бұл турнирде командаларды топ-топқа бөліп тастаймыз. Сол әр топта мықты деп танылғандар жартылай финалға және ақтық бәсекеге жолдамалады. Барлық қатысушыларға сәттілік тілеймін. Рухани жаңғыру бағдарламасы аясында ұйымдастырылған турнирдің жеңілпаздарына бағалы сыйлықтар мен кубок медаль табысталады. Аталмыш додадағы басты сыйлық республикалық турнирге жолдама. Астана төрінде өтетін жарысқа кім баратыны 7 күннен соң белгілі болады. Айдар Дәуренұлы, Аман Қожанов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ардақты ағайын, бүгінгі арнамызға келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер де бір қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан да тамашалай аласыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше.